сәлеметсіздер ме балалар, мен келесі сабағымызды дайындап беріп жіберуді жөн көріп отырмын, өйткені ертең Сочида бір нәрсені толықтай қарастыруды ұмытып кетіппіз, ертең тағы да қарастырамыз. Бірақ мынаның тақырыбы оңай, өздерің де түсініп аларсыңдар. Бір екі мысал жіберемін, дұрыстап қарап алсаңдар болды. Бұл тақырып бізде функцияның ең үлкен, ең кіші мәндерін табу тақырыбына байланысты. Соң қолданбалы есептер. Периметр 2-ға тең барлық 4 бұрыштың ішінен ауданы ең үлкенін табыңдар. Яғни бізде осындай бір 4 бұрыш берілген, ұзындығы x, ені y дейік. Осының периметр, яғни 2x плюс y тең 2-ға тең. Енді мұн жерден көріп тұрмыз ғой. X плюс y бұдан 2 жақ қысырса а-ға тең. А деген бізде қандай да бір сан. Осындай тең болатын және ауданы ең үлкен тап дейді. Енді тік төрт бұрыштың ауданы не ол? Яғни функциямыз бізде S болады, X көбейтілген егер осы бізде максимальны болу керек. Енді ең үлкен табу үшін берілген теңдеуден мына теңдеуден X-ті тауып алайық. X тапсам ол X немесе Y айырмашылығы жоқ. A минус Y болады. Енді осыны аламыз да мынаған қоямыз. Сонда S тең X-тің орнына A минус Y көбейтілген y. Жақсы нәрсесем ay минус y квадрат. Яғни мына функцияның, мына берілген s, енді y-ге байланысты функция болып тұр ғой, s от y тең ay минус y квадрат. Осының максимальный қашан ең үлкен болады, соны табамыз. Енді оны табу үшін енді өзіміз білетіндей туындыны қолданамыз. Туындыны аламыз. Енді ay-ның туындысы жалғыз a, y квадратының туындысы 2y. Енді осыны нөлге теңестіреміз. Сонда 2 y тең а-ға, y тең а бөлінген 2. Міне, y а бөлінген 2 болып тұр. Олай болса, x-іміз тең болады, а минус а бөлінген 2 тең болады, тағы да а бөлінген 2. Сонымен балалар өздерің түсініп тұрсыңдар, міне, x-ті, y-ті а бөлінген 2 болып тұр. Яғни, ең үлкен 4 бұрыш, периметр 2-ға тең болатын. Ол x пен y тең болады, яғни, естігенде шығарсыңдар, ең үлкен ауданы үлкен 4 бұрыш, ол квадрат. Яғни, сонымен жауабы x максимум, ол тең болады а бөлінген 2, көбейтілген а бөлінген 2 тең а квадрат бөлінген 4. Міне мынау жауабы. Яғни периметр 2а-ға тең болатын бүкіл көп 4 бұрыштардың ішінен ауданы ең үлкені ол квадрат болды, а квадрат бөлінген 4 болатындай. Осын дұрыстап тыңдап алыңдар, осы схемамен басқа есептерде шығады.